Қызылорданың Қармақшы деген ауданында 3-ші интернационал деген ауыл бар. Сол ауыл қазір кімімен мақтанасын десе, Сайденках деген кісі бар. Кезінде сол осы үлкен кәріс ұлтының өкілі жаңаға жер ауып келген адамдармен бірге тағдырлас. Енді ол келесі алып не істеді? Енді кәріс ұлтының бәріміз мойындауымыз керек, еңбекқорлық олардың жер тырбанып, еміп, жаңағы үлкен бір жетістікке жету олардың қанында бар. Сол ауыл, мысалы, 100 жырауымен де мақтана алады. Кез келген өзінің батырларымен де, биімен де мақтана алады. Бірақ қазір сол ауылдың балалары сол кісінің атын айтып мақтанады. Тіпті сол кісінің атын сол ауылға беріп жіберсе ешкім өкпелейін деп отқан жоқ. Сол ауылда бірнеше ұлттың өкілдері тұрады. Біздің ағаларымыз қазір қызмет жасап жатыр. Кішкентай Қазақстанның бір құрылымы деп айтсақ болады. Кәрісте бар, ол жерде Украинада бар. Бірақ ұядай ұйып отыр. Неге? Өйткені ол жердегі қазақтар да сол өзге ұлттармен тең дәрежеде еңбек етеді, бірдей табыс табады, бірдей жаңағы ешкім кенде қалып жатқан жоқ, тілдері де ортақ. Яғни ол жерде үйлесім бар. Бұзылмай тұр. Ал енді біз өзіміз есе жіберіп қойып өзге ұлттарға, өзіміздің бойымызда жоқ, кімге ұрынарға қара таппай, олардың тапқан табысын таба алмай, олармен бірдей жұмыс істей алмай жатсақ, кімге өкпелейміз? Амал жоқ, барып жаңағы табыс тауып отқан адамға барып өкпелейміз. Бұл енді әділетсіз. Заманның трендінен қалмаймын десеңіз, тәлім трендті көріңіз. Тәлім трендте айтылған әңгімелердің толық нұсқасын көргіңіз келсе, тәлім тренд қосымшасын ұялы телефоныңыздағы App Store немесе Play Market'тен көшіріп ала аласыздар.